Түсті жездеге, жиенге және әйелге жорытуға болмайды. Бұл туралы Мөңке би аңыз әңгімелерде келтірілген мына оқиғадан анық аңғаруға болады. Баяғыда Мөңке би түс көріп, сол түсін Сырым батырға жортпақ болады. Бір жолы бәйгіге 40 ат қостым, біреуде бәйгіден келмеді. 30 ат қостым, біреуде келмеді. 5 ат қостым, 4-еуі бәйгіден келмеді де, біреуі ғана қарақшыға аман жетті. Аман жеткені сол, келе сала пышаққа ілікті. Әлгі аттың ішін жарып жібергенімде қасқыр шықты. Қасқырды жарғанда түлкі шықты. Түлкіні жарғанда қоян шықты. Осыны жорып берші дейді Мөңке би. Сырым түс жорудың жолын Мөңкенің ұзатылып кеткен қызына беруді ұйғарады. Бірақ ол би 3 рет шақырту жібергеннен кейін әрең келеді. Қыз түстің жайын білген соң Сырымға: түсті жездене, жиенге, әйелге жортпа деген сөз бар, сонда да айтайын дейді. Түс адал түс, қияли түс, шайтан түс деп 3-ке бөлінеді. Мұны қай түске жатқызарымды білмеймін, бірақ оның шешуі мынадай. 40 ат дегеніміз мұсылманның 40 парызы орындалмай қалатын заман болады екен. 30 аттың бәйгіден келмей қалатыны, 30 күн ораза ұстамайтын заман туады екен. 5 аттың 4-еуі келмей, біреуі келгені 5 уақыт намаз қаза болып, оны біреу оқып, біреу оқымайтын кез келеді екен. Қасқырдың шыққаны кісінікін тартып алып, ұрлап жейтін зорлықшыл заманның туатыны шығар. Түлкі шыққаны алдаушы мен арбаушы көбейетін, түлкідей бұландаған заманның күтіп тұрғаны шығар. Қоян шыққаны ұрпақ үрейленіп өсетін, көлеңкесінен қорқып жүретін заман болар. Осыны айтып болғаннан кейін Мөңке бидің қызы: маған түс жортқандарыңыз қате болды. Күндердің күнінде әйел билеген заман келеді. Ол заманда әйелден ұят кетеді, еркектен намыс қашады. Менің 3 рет шақырғанда зорға келуімнің сыры осында депті.